Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін мен сендермен Алты KZ. Бүгін мен бомждық өмірін бастайтын боламын. Біздің үйді бұзып тастады, көп жительдер қап қойды. Міне, бұзып тастап, оның орнына осындай көлік сататын жер салды. Міне, мына жақта гонкалар бар, міне, кішкентай машина бар тіпті. Мына жақта мотоциклдер бар, осы адамда бар. Қуады екен мынау адам. Мына жаққа қойған мотоциклдерді ұрлап кетсе, не істейді деп айтамын, ойланып қоямын. Сөйтіп мен машинаға мінемін қазір. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз. Сәлем, сәлем. Сен че-то видеоны көп түсірмей қойдың ғой. Иә, иә, білемін, білемін, видеоны көп түсірмей қойдым. Ал саған енді машинаны көп түсірмегені үшін, саған машинаны қымбат, видеоны көптен бері түсірмегені үшін саған машинаны қымбатқа жатамын. Қаншаға? Бір стакқа. А, достар, маған видео түсірмегенім үшін, көп уақыт бойы видео түсірмедім, сондықтан маған бір стакқа машина сатайын деп отыр, достар. Не істейміз, достар? Ей, Алты KZ, бері. Мен оның бір жолын білемін. Айта беріңіз, қандай? Сенің подписчиктерің подписчикті көп жинаса, лайкты осы видеоға аямай басса, мен саған жартысына беремін. Е, достар, достар, лайк басып кетіңіздер маған, сол кезде машина береді, достар. Достар, лайк басып кетіңіздерші, пожалуйста, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Айтып жатыр, әне. Иә, көрдім телефонымнан. Саған лайкты басыпты. Сондықтан мен саған барлығын, барлық машинаны да жарты бағасына беремін. Е, болды ғой онда. Кілтін ала берейінші. Ала бер, ала бер, болды ғой, ала бер. Қазір жартысынан бүйтіп саламыз. Е, салдың ба? Тексеріп көресің ба? Иә, иә, тексердім, ала бер енді гонщигіңді. Достар, мен гонщик сатып алдым. Тез еще. Блин, емес маған важный. Мен бұны сатып алмаймын, жайынан алып тастайын деп жатырмын. А, иә, ала бер, ала бер, ала бер. Ал, түк, ал. Қарындасым шақырып жатыр. Достар, қазір. Міне, міне, міне. Достар, енді менде, достар, лайк басып кетіп қолдағандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Маған енді менде машина бар. Ой, айдасайшы енді. Е, жақсы айдай қояды екен бір. Жақсы айдайды бір. Ей, тиіспе, тупой, тиіспеген, таяқ жейсің. Не, не на, не на, не на, бәрін өлтіремін, не на. Күліп тұрма. Ой, үйіне барып тығылсайшы, тупой. Анда қорғана алмайды, бір қорғансыз бір адам ғой, соны зомби тиісіп жатыр. Кілтін алып қояйық, достар. Тағы да менің машинамды ұрлап кетсе. Зомби апокалипсис басталады ғой, жаңалықтан естідің ба? Ой, өтірік айтпашы. Жоқ, бағана көрсетті ғой. Ай, бағана бір зомби ма, бір монстр, зомбиға ұқсайтын бір адам жеп жатқан тұғын бір адамды. Біртүрлі түрі. Жап-жасыл. Я, сол зомби ғой, зомби апокалипсис. Түнде ғана зомбилар шығады. Сен біз қорғау керек, шын алып келе жатады. Зомби апокалипсисті қалай жоқ қылдыруға болады? Оны тек қана сенің подписчиктерің істей алады. Саған видеоңа көптен көп лайк басып, подписчиктерді көбейту керек. Ема, достар, подписаться етіңіздер. Кім көріп отыр, бәріңіз подписаться етіңіздер, достар. Сол кезде мен зомби апокалипсис болмайды, достар. Мен бомжбын, сонда бай болып кеттім. Енді маған, достар, көмектеріңіз қажет маған. А то зомби апокалипсис басталады. Ана жақта бірдеме бар екен, алмай қояйық. Достар, маған көптен көп лайк басу керек. Қазір, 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 қазір. А, болды ғой, достар. Енді менде телефондарымды, мен телефоным болатын, оны мен жоғалтып алдым, бірақ та iPhone X емес. Бірақ та, достар, стопқа қоя тұрамын, кешіріңіздер. Сіздер лайк басу керексіздер. Мен стопқа қойғанға дейін лайк басыңыздар, достар. Міне, менің iPhone X. Қазір сіздерді көрейін. Ема, достар, подписчик жиналып жатыр. Достар, маған подписаться етіңіздер, подписаться етіңіздер, лайк басып қолдап кетіңіздер мені. Достар, жалынамын, подписаться етіп, маған қолдаңыздаршы, достар. Менің досым мен сатып кетті, сол подписчик жинап жатырмын менде, достар. Или видеода сол лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Менің бомждың өмірі аяқталады. Давайте, достар, бас екінші қалай келесі бөлімі шыққан қаласаңыздар, көптен көп лайк басып, мені, маған 300 емес, енді көп қоймай ақ, 50 лайк басып, үш подписчик жина, жоқ, бес подписчик жинаңыздар. Сол кезде мен сіздермен бірге келесі бөлім шығарамын, достар. Давай, сау болыңыздар.